Қайлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мейрамгүл Мәдәлі бұл басты тақырып тікелей эфирде. Студиямыздың қонағы Мәди Мұхамедқали, Қазақстан темір жолы компаниясы, жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамының ресми өкілі. Өзіңізді арнайы шақырып отырмыз. Шамамен 2 аптадан бері күтіп отырмыз сізді осы студияда. Себебі соңғы уақытта, я, мүмкіндік болса берсеңіздер, қазір өзіңіз білесіз, жаз маусымында азаматтардың қалааралық тасымалы көбейеді, туристік сезон ашылды деген сияқты. Соған қарасты, өзіңіз көріп отырсыз міне, азаматтардың тарапынан вагондардың, жалпы пойыздардың сапасына байланысты көп деген, қалай айтсақ екен, сын, мін айтылып жатыр, тағылып жатыр, иә? Мәселен, міне Гүлмира Сәулебекова деген ханымның жазған постын сізден сұрағым келіп тұр. Ол кісінің айтуы бойынша, ол кісі Түркістанға шыққан, суреттерін көрсетіп отыр. Түркістан бағытында пойызға отырған, бірақ ол жердегі жаңағы вагондардың сапасы, ол жерде көрсетілетін қызметтің сапасы, оның ескілігі, ол жердегі тіпті желдеткіштердің жаз уақытында ол аймақ ыстық болмауы деген мәселеге байланысты, ол кісі айтады, 3 жыл бұрын Қазақстан темір жолының тарапынан ресейлік вагондарды сатып алдық деген ақпар болған. Ал ішіндегі жаңа сіздің қызметкерлеріңіз, қызмет көрсетуші, я, жолсеріктер, бұл ресейлік вагондар, бірақ бұл жерде басынан желдеткіштер қарастырылмаған, ол осындай қалыпта келген деген ақпар берген. Я, бұл қаншалықты рас? Расында, ол кісі соңында мынандай сауал қояды. Расында Қазақстан темір жолы Ресейден ескі вагондарды сатып алған ба деген? Бұл рас па? Армысыздар, қымбатты көрермендер. Жалпы енді әрине бұл сын бізге таңсық емес. Біз бұған дейін де енді жаңағы өздеріңіз көрсеткенде мына әлеуметтік желілердегі осындай келіп түсетін сындарды, орысша айтқанда жалобаларды біз міндетті түрде бақылап отырамыз. Әрине бұны зерделеп отырамыз. Кез келген жолаушы немесе Фейсбуктың қолданушысы, әлеуметтік желінің қолданушысы осындай жағдайларға тап болған кезде бізге жазады, немесе осылай әлеуметтік желіге пост ретінде салып қояды. Біз бұл тұрғыда не істейміз? Әрине біз бірінші кезекте зерделейміз, қараймыз. Егер де жолаушы сол пойызға қатысты ақпаратты жазса, мысалы вагонның іші лас, немесе жаңа техникалық жағынан сапасы нашар, және тағы да осындай мәселелер туында отырсыздар деген сұрақтарға біз енді бірінші кезекте олардан сұрайтынымыз, егер де посттың ішінде немесе жаңағы бізге келіп түскен ақпараттың ішінде қай пойыз екені жазылмаса, біз бірінші кезекте соны сұраймыз. Бұл қай пойыз? Қай бағыттағы пойыз? Қандай вагон мысалы? Аха. Иә, енді мысалы қараңыз, мынандай мәселе. Бұл жаңағы 272-ші пойыз негізі жекеменшік тасымалдаушы қарайды. Жекеменшік тасымалдаушы дегеніміз ол осы Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігіне қарасты жекеменшік тасымалдаушы компаниялар бар. Он шақты қателеспесем. Соның бірінде осы пойыз Сарыарқа компаниясына қателеспесем қарайды. Біз бұл тұрғыда әрине бізге келіп түсетін сын сөзсіз. Біз өз тұрғымызда әрине айтамыз, құрметті жолаушы, мына аталған бағыт бойынша жүретін 272-ші пойыз мына жекеменшік тасымалдаушыға тиесілі. Осы мәселеге Қазақстан темір жол компаниясына қатысты емес. Бұл жекеменшік компанияның меншігіндегі пойыз, иә? Ал енді бұл кісінің қойған сауалы, Қазақстан темір жол компаниясы Ресейден вагондарды сатып алды деген ақпар бірінші, және бұл жекеменшік компания ескі ресейдің вагондарын сатып алған ба деген мәселеге қатысты не дейсіз? Бұл рас па? Енді жекеменшік компания қайдан сатып алғандығын бізге әрине сіздер бақыламайсыздар. Бақыламаймыз. Ол кімнен сатып алған десе өзі біледі. Министрлік өзі оны қадағалап отырады. Министрлікке қарасты компания. Бізде мысалы Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігіне қарасты болып келеміз. Біздің вагондарға мысалы келетін болсақ, әрине бізде де ескі типті вагондар бар. Оны мысалы біз бұған дейін де айтып жатырмыз, бірақ бұл мәселе бойынша біз қазір жұмыс істеп жатырмыз. Яғни жылдан жылға біз өзіміздің вагон паркін жаңартып жатырмыз. Жаңартылғанда мысалы 2010 жылдан 2021 жылға дейін жолаушыларды тасымал акционерлік қоғамының вагон паркін біз 1100-ден астам вагонмен жаңадан вагондармен қамтамасыз етеміз. Сіздер вагондарды қайдан аласыздар?
жаңа вагондар жаңартылды деген бұл ескі вагондардың ішіне жөндеу жұмысын жасау ма, әлде жаңадан вагон сатып алу ма? Жаңадан келеді олар. Жаңадан келеді. Қайдан келеді? Мысалы, біз бұған дейін, Тальго, жаңа 1100-ден астам вагонның ішінде, мысалы, 670-ті, мысалы, Тальго бізде, вагон. Қалғандар стандартты типті. Оның ішінде енді көбінесе ресейдің де вагондары бар, жаңа Тверской вагоностроительный завод дейді. Яғни біз олардың технологияларымен алып, солардың өзімізде құрастырып шығаратын вагондарымыз бар. Мысалы, енді бізде стратегиялық жоспар бар ғой. Бұл жоспарға сәйкес, мысалы, жаңа ескі типті вагондардың санын барынша азайтып, жаңа типті вагондармен паркты толтыру болып келеді біздің мақсатымыз. Ол үшін осы 2029 жылға дейін бізде 500-ге жуық жаңа вагондармен қамтамасыз етпекпіз. Алайда ол қай елдің вагондары, қай жақтан келетін вагондар туралы біз енді оны алдағы уақытта сұқты мәди. Қазіргі таңда қанша пайыз ескі вагондар сіздердің, жарайды, жолаушылар тасымалында ғана мәселе, осыны ғана сұрайықшы? 40, мысалы, егерде пайызды көрсеттік, мұнда 40% 40% ескі вагондар, сіздер оны білесіздер? Мысалы, кешіріңіз, сөзіңізді берген үшін, мысалы, бізде енді қазір білесіз ғой, жазғы маусым болғаннан кейін көбінесе жолаушылардың туындайтын мәселесі ол, яғни билеттің жоқтығы дейді. Билеттің жоқтығы, яғни вагонның жоқтығы болып келеді. Бізде кейде мысалы кейбір вагондарды мысалы қосамыз, ескі типті болсын, яғни ол бізде заң түрінде болады қосуға. Ескі типті вагондар, олардың жас мөлшерлігі 28 жылдан 44 жылға дейін қарастырылған. Мысалы, 28 дейміз, ол 28 жылға келгенде ол уже міне ескі типті болып келеді. Алайда, ол егер ары қарай вагонның мысалы жағдайы, егер де жарамды болып жатса, техникалық жағынан, басқа жағынан да оны ары қарай қызмет ету мерзімін ұзартуға болады. Түсінікті. Серік Ерғали ағамыз бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Серік аға, қайырлы кеш. Жаңа Қазақстан темір жолы компаниясына өзің сынын мінін айтып жатқан азаматтардың қатарында өзіңіз де бар екенсіз. Мұны сіздің Facebook парақшаңыздан байқап қалдым, сіздің пікіріңіз? Енді жаңа мына жолаушылар тасымал басқармасынан сөзіне қарағанда, бұл темір жол мен тасымал кімге қарайтынын түсінбей отырмын да. Бұл министрлікке қарай ма, темір жолға қарай ма? Мысалға, вагондарда қарапайым нәрсе, кәдімгі қол жуатын сабын болмайды. Сұйық сабындардың барлығы таусылып қалады, өмірі ол жерде дұрыс сабында болмай қалады. Одан басқа мына әсіресе жол. Жол деген енді мына темір жолмен вагонмен келе жатқанда кәдімгі даладағы қара жолмен машинамен келе жатқандай сезінесің өзіңді. Енді анау жоғарыдан төмен кәдімгі шоколадпен атқып келе жатқан вагон секілді, ол оң жақ сол жағына соғып келе жатқан өз алдына. Бұл жолдар қалай болды, бұл қалай жөнделеді, бұл кімге қарайды? Бұл енді масқара. Мысалға енді мына Қостанай мен Ақтөбенің арасында жаңадан жол салынды, енді 30 жыл бола қоймаған шығар. Соның арасында жүретін көп жүремін мен. Сол жердегі жолдардың енді мысалға стандартқа сай емес. Анда анау енді пойыз үстіндегі қарапайым, ырғалып оңға солға мына қарай жүрудің өзінде, мына жүріп келе жатқанда мүмкін емес. Анау құлақ балаздайсың жан жағыңа, бір біріне соғылып адамдар. Одан басқа енді жаңағы менеджменті өте дұрыс емес меніңше. Мына құрылым дұрыс емес. Белгілі бір бөлігі жеке компанияға қарайтын болса, оны кім қарайды? Енді қарапайым менеджмент болу керек қой. Мысалға құрметті жолаушылар, аудиомен, радиомен хабарласып, сәлемдесіп, келгеніңізді кім, қандай сервис, қандай компания қызмет етеді, қай жерде шай бар. Онда ештеңе жоқ қой қарапайым. 30 жыл бойғы мынау совет үкіметінде қайта дұрыс болуы мүмкін. Ол кезде шыдамды адам халық, әйтеуір қандай неге де шыдадық. Енді қазір деген тәуелсіз ел болғаннан кейін 30 жыл бойы вагон жөндейтін зауыт бар деп шуладық, вагон жасайтын зауыт бар іске қосылып деді. Қайда солардың барлығы? Сонда 40% ғана әлі күнге дейін жаңармаған. Түсінікті. Серік ағаның соңғы сауалына жауап бере аласыз ба? Бізде расында Қазақстанда вагон жөндеу зауыты ашылды, сосын вагон тұлпар Тальго жасайтын зауыт ашылды. Бұлар жұмыс істеп тұр ма қазір? Бұлар жұмыс істеп тұр қазір. Биыл біз осы дәл осы вагондар зауыттан, вагон құрастырушы зауыттан 62 вагон Тальгоны шығару көздеп отырмыз осы жылдың соңына. Биылғы жылы, өзіміздің қазақстандық осы Нұр Сұлтан қаласы шетінде орналасқан зауыт, өзіміздің осы
тұлпар зауытында вагон құрастырушы 62 вагон шығаруға көзделіп тұр. Және мысалы ағамыздың жаңа ең бірінші сұрағы ойыннан кетпей тұр, әрине бұл тұрғыда шынымен де кейде жолаушылардың келіп түсетін шағымдары бар. Мысалы сабын болмай қалады, немесе басқа да құрылғылар болмай қалады дегенде. Бізде мысалы кез келген мысалы орысшасына состав дейді ғой пойызды, оны мысалы бірінші составқа шығармас бұрын тазалық жұмыстарын жүргізеді, техника жұмыстарын жүргізеді, басқасын да қамтамасыз етеді. Одан кейін енді мысалы біздің еліміз құдайға шүкір өзі кең дала, иә аралары үлкен қашықтық болғаннан кейін көп деген станциялар бар, көп деген жолаушылар бізде мінеді. Сол кездерде мысалы мынандай жағдаяттар болатын бар. Енді кейбір жолаушылар мысалы сол сабын болсын немесе жаңағы басқа да құрал саймандарды өздерімен бірге алып кететіндері бар. Алып кететіндері бар? Алып кететіндері де бар. Мысалы оны енді жол серік болсын, ол сол вагонға жауап береді ғой. Мысалы егер де жетпей жатса, сол үшін жауап береді. Ол енді өзі оны өз қалтасына салып алады дегенге енді құлақ сенерлік сөз емес мысалы. Өйткені енді жаңарған Қазақстанда, иә, соның бәрін қадағалайтын, ретке келтіретін уақыт келген сияқты. Бұл енді жүйелік қателік қой, енді жүйелік, иә. Мысалы қараңызшы, 2016 жылғы ғана мәлімет таптым мен. Сол кезде бір қызығы қарап отырсақ, сіздерге қатысты, нақты осы жолаушылар тасымалына қатысты вагондардың жасына байланысты, иә, мысалы 67%, бірақ бұл 2016 жылғы мәлімет. Сіз оны қазір не дұрыс екенін айтарсыз, иә, мысалы 67% 20 жылдан асқан вагондар деген мәлімет келтірілген 16 жылы. Ал бірақ бұл енді жолаушылар тасымалына қатысты, иә, мысалы ал енді керісінше жүк тасымалдайтын вагондар тек жартысы ғана 27% ғана екен, 20 жылдан жоғары, ал қалғандарының бәрі уақытында жаңартылады екен. Дәл қазір бұл жағдай өзгерді ма? Әлде егер өзгермесе, не себепті сіздер басымдықты жолаушылар тасымал вагондарына емес, керісінше жүк тасымал вагондарына бересіздер? Мұндай бар ма расында бөлу? Жақсы қараңыз. Енді жүк тасымалына мысалы мен өзім нақты жауап айта алмаймын, себебі мен жолаушылар тасымалының өкілдері ретінде келіп отырғандықтан. Бізде жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, 2016 жылы жалпы жолаушылар тасымалы ескі типті вагондар болған, деп, иә. Ал енді қарап отырсаңыз, мысалы араға міне 4-5-6 жыл болды, иә, оның 20% азайып отыр. Міне 20-30%. Иә, енді 67-27%бен арақашықтығы 30%ға дейін қысқарып отыр. Осы мәселе бойынша жаңа мен өзім атап өттім, жаңа типті вагондармен қазір қамтамасыз ету жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар егерде мысалы біз жолаушылардан сұрайтынымыз ылғи да, иә, мен жаңа сөз басында айтып кеттім, осы 10 жекеменшік тасымалдаушы компаниялар бар, әрқайсында енді бірнеше вагондар бар, бірнеше вагон емес, бірнеше пойыздар бар. Мысалы ол пойызды ажырату үшін мысалы бізде вокзалдарда өзі диктор сөйлейді, мысалы құрметті жолаушылар, осылай осылай мына бағыт бойынша сіздерді тасымалдайтын осындай компания, жолаушылар тасымалы немесе Түркісіб Астана не өзге де жекеменшік тасымалдаушылар атайды. Ол бір. Екіншіден, және билетті сатып алмас бұрын билет.рейлвейс біздің сайтымызда пойызды таңдаған кезде бағытты, билеттің барлығы көрсетіліп тұрады ғой, орындар бос емес немесе. Сол жерде мысалы описание, яғни пойыздың бұл қай тасымалдаушы екенін барлығы көрсетіліп тұрады, иә. Сосын сонымен қатар билетте де бар, мысалы бізде мысалы билетте көрсетіледі, яғни жолаушының тасымалдайтын компания АО пассажирский перевозка немесе жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы немесе жаңағы Түркісіб. Жоқ, вокзалдағы мәселе түсінікті. Енді Серік ағамыздың ұсынысы мысалы жаңа айтып отыр ғой, әр вагонда мәселен сіз ұшаққа мінген кезде хабарлап айтады ғой, қайда бара жатырсыз, кім сізге қызмет етіп жатыр деген мәселелерді, иә, қандай қызмет бар екен. Енді Серік ағамыздың ұсынысы сол вагондарда да, бұл енді аса қиын дүние емес, оның үстіне вагондар бізде жасалып жатыр екен қазір. Бұл қарастырылған ба жаңа құрастырылып жатқан тальго вагондарында мысалы? Сервис жағынан айтып отырсыз. Жоқ, хабарландыру беру ұшақтағыдай, жалпы хабарландыру беру бар ма, жоқ па, қарастырылған ба? Өзім де қарапайым жолаушы ретінде де қатынап жүрмін ғой, осы Нұрсұлтан Алматы бағытында және өзге де бағыттарға қатынап жүрген кезде мен өзім енді тальгоны қолданамын, стандартты типті вагондарды қолданған кезде мысалы мен өзім кезіктерге көбінесе жаңағы жол серіктер келіп құрмет әрбір купенің ішіне немесе подсказкаға келіп мысалы ашып, құрметті жолаушылар, билеттерін тексергеннен кейін, тексеріп болғаннан кейін біздің вагондар сіздерге қызмет көрсететін мен жолсерік есімім осындай, және біздің вагон осы
номер 6-8 вагонның жол серігімін. Егер де сіздер көмек керек болып жатса, маған хабарласыңдар, мен осы жерде отырам. Және тамақ ішемін десеңіздер, осы біздің поезда вагон ресторан қарастырған, ол яғни 5-ші вагонда деп мысал көрсетеді. Мына бағытпен байып жүрсеңіз. Яғни мұны сіздер жеке адамдарға жүктеп қойғансыздар сол жердегі. Жол серіктер, иә. Ал жол серіктердің саны мысалы бір поезда 20 делік, иә, 25 делік. Әрқайсысы әртүрлі қызмет көрсетеді, иә. Біреу кіруі мүмкін, біреу кірмеуі мүмкін. Серік ағамыздың айтып отырғаны ұшақтағыдай жалпылама хабарландыру беру, иә, яғни осындай бір құрылғылар орнату. Сіздердің тараптарыңыздан осындай ұсыныс беруге бола ма? Жаңағы Тулпар-Тальго зауытына мәселен. Қазір құрастырып жатыр ғой олар жаңа. Жаңа вагондарда бұл қаншалықты жүзеге асуы мүмкін? Иә, ол жағында біз тағы да айта кетерлігі жұмыс істеп отырмыз. Сонымен қатар мысалы... Бұл енді жақсарту ғой, иә? Жақсарту. Жақсарту, сапаны жақсарту. Бізде енді бірінші кезекте қауіпсіздік болып келеді. Бірінші кезекте ылғи да қауіпсіздік және одан кейін барып сервис сапасын және өзге де тақырыпта біз қолға отырамыз. Қауіпсіздік жағынан мысалы енді алдағы уақытта транспорттық полициямен бірге яғни осындай камералар мысалы орнату. Камералар орнату, иә? Иә, сондайларда енді сол мәселе бойынша жұмыс жасалып жатыр. Сіз айтқан жаңағы 60 қанша дедіңіз жасалып жатыр? 62 вагон. 62 вагон, иә? Бұл қанша пайызға жаңартуы мүмкін? Жаңағы өзіңіз айтқан ескі вагондарды қанша пайызға жаңарту мүмкін? Енді мысалы қараңыз, біздегі 40% деген мен түсінгім келіп отырған қанша вагон бұл? 40% ескі бұл қанша вагон шамамен? 800-ге жуық вагон. 800. Иә. Сонда сіздер мысалы бұл 10% емес қой тіпті сонда 62 деген, иә? Ау. 62 деген бұл 10% емес қой тіпті. Жоқ, сіздер әлі 8 жылда жаңартасыздар ғой енді оны. Иә. Yeah, оған дейін ана бұрын қалған вагондарыңыз ескіріп қалды. Олардың мысалы біз неден шарамыз ғой енді. Срок службы дейді ғой орысша айтқанда. Срок службыларды шараны. Мысалы бізде енді биыл мысалы бар жоғы 2000-нің қатарында вагондар бар. Өткен жылы ол вагондардың саны бізде 2200 вагон болған. Енді қарап отырсаңыз 200 вагон ескірген типтердің бәрін біз уже алып тастадық мысалы. Алайда бізде мына жолаушылардан келіп түсетін көбінесе мына сұраныстар болады. Әсіресе мына Шалғайда жатқан станцияларда, иә, бейнеу болсын, мақат болсын, басқаларда, иә, мысалы келіп түседі де бізге әлеуметтік желіге жеке жазады, вагондар қосасыздар ма, үйіме қайтамай отырмын деп. Немесе мен осы станциядан алып кетсеңіздер билет бірақ болмай тұр, не істесем болады деп. Біз олармен тікелей түрде осылай жұмыс жасаймыз. Бірақ енді вагон қосылу мәселесі бізде енді барлық қазір вагондар қамтылған. Енді 158 бағыт бойынша айтпақшы, осы жазғы маусымда бізде қамтып отыр. Оның ішінде бізде енді ең танымалы өзімізге Алакөл бағыттағы жолаушылар қатынайтын 11 пойыз бар. Вагон қосылып тұр. Иә, 11 пойыз бар. Түсінікті, бізге бүгін мынау жолаушылар тасымалында нақты вагондардың қызмет көрсететін пойыздардың сапасы қашан жақсарады деген мәселе біздің асылып отыр. Иә, Серік аға. Айтқым келіп отырғаны, вагонның сапасы өз алдына мына жаз айында әсіресе қысты айтпай ақ қояйықшы, қарға байланысты тоқтап қалатын шығар. Қазір мысалға бүгін менің зайыбым 50 минутқа кешігіп барып жатыр да, түсіп жатыр пойыздан. Не масқара мынау? Мен өзім 2-3 рет жылды басынан бері қарай отырдым, сонда 40 минут, 30 минут кәдімгідей нормально кәдімгі кешігетін уақыт болып кетті. Бұл қашан түзеледі бұл деген сонда? Иә, бұл неге байланысты? Мысалға совет үкіметі кездерінде 10 минут кешіккені үшін кәдімгі орныңмен есептесетін едің. Қазір не болды, кім жауап береді, қалай жауап беріп жатыр бұл? Кешігуге байланысты. Кешігуге қатысты енді мысалы былай айтсам болады. Қазіргі таңда бізде кейбір мәселелердің бірі ол жолдағы ремонттық жұмыстар. Әрине енді жолаушылар тасымалына емес, бізге тек жолаушылар тасымалына қатысты ол тек вагондар, ал локомотивтер бізде мысалы жүк тасымалына көбінесе қарайды. Мысалы енді біздің рельстерде жалпы жолаушылар тасымалынан бөлек жүк тасымалдау компаниялары бар, пойыздар бар. Рельстер олардікі екі бөлек емес, барлығы бір рельспен жүреді. Мәселен енді бейнеу станциясында мысалы бейнеу жақтарда мынандай да жағдай болып қалатыны бар, яғни құм басып қалады. Ол кезде құмды тазалау жұмысы енді біраз уақыт алатыны сөзсіз. Табиғи құбылыстар да болады. Осыған орай бізде енді кешігу мәселелері бар. Бұған қатысты ешқандай айыппұл ештеңе салынбайды, иә? Жолаушыларға ешқандай компенсация төленбейді. Кешіктірілген үшін. Мысалы бізде жолаушыларда компенсация бар, енді ол билет құнына қарай. Біз енді оны арнайы өзіміздің сайттардан хабарлайтын боламыз. Өзіміздің мына ережеге сәйкес деп, егер де мысалы дәл қазір бар ма компенсация, жоқ па әлде? Компенсация тек мысалы билет құнына қарай.
қайтарылатын мысалы. Жоқ, билет құны қанша пайыз қайтарылуы мүмкін? Мысалы, 40 минутқа кешіксе. Ожан, мен мысалы, сізге бір қосымша ақпарат ретінде кейінірек берсем. Қазір жауап бере алмайсыз, ә? Бұған қатысты. Нақты, бірақ бар. Тағы бір сауал, маңызды сауал. Не себепті, мысалы, жаңа сіз айтыңыз, 800-ге жоқ вагон жетіспейді дедіңіз, е? Осыны ескі типті вагондар. Иә, ескі типтегі вагондар дедіңіз. Не себепті осыны 2-3 жылдың көлемінде тездетіп жаңартуға болмайды? Бұған Қазақстан темір жолының қаржысы жетпей ме, әлде басқа да себептер бар ма? Бізде енді қараңыз, енді мемлекет тарапын, бізде мемлекетке де мысалы қараймыз, ол көптеген бізде мысалы вагондар болсын, барлығы бізде субсидияланған болып келеді мысалы мемлекет тарапынан, оны да ескергеніміз жөн. Осы тұрғыда әрине біздің компаниялар қазір осы жаңарту мәселесі бойынша қазір жұмыстар, тиісті жұмыстар жүргізіп жатыр. Яғни қай елмен, мысалы басқа да дамыған мемлекеттер болсын, солардың мысалы типті вагондарын бізге алып келіп, осындай бір кереметтей вагондар шығарсақ деген ниетімізбен айналысып отырмыз. Алайда оның барлығы бір жылдың ішінде де шешім қиындау болды мысалы. Бірақ шешілетін мәселе ол мысалы біздегі айтқаным бағана 2029 жылға дейін 500 вагондай жаңа типті вагондар болады, егер одан көп болмаса. 500 вагондай 2029 жылға, ар жағында тағы 300 вагон ескі күйде қалады. Ол жақтарда енді біз ескі типті вагондар біз жоқ, менің білуімше мысалы жолаушылар тасымалы бұл өз өзін ақтамайтын компания ғой, Қазақстан темір жолының ішіндегі, солай ғой, мемлекеттің тарапынан көбінде субсидияланады, солай ғой? Ол да бар бізде. Негізі мәселе осында ма, әлде басқа да себептер бар ма? Мысалы Тальго зауыты не себепті 60 қана вагон шығарып отыр биыл? Себебі берілген тапсырыстың көлемі сондай ма, әлде Тальго вагонның шығаратын мүмкіндігі сондай ма? Тапсырыс мысалы бізде жылда вагондар жаңарып тұрады ғой, мәселен 2020 жылы қателеспесем мысалы бізде 91 вагондар шыққан, енді Тальго емес, бұның ішінде стандарт типті вагондар көбінесе, енді сөздің былай шыны керек, жолаушылар плацкарт типті вагондарға сұраныстар көп, купеден гөрі плацкартты алады. Сондықтан біз сол жылдары көбінесе плацкартты, стандартты типтегі вагондарды шығарған болатынбыз. Одан кейін Тальго вагондарында қосқанбыз. Қазір мысалы енді ол вагондар жаңағы 62 вагон биыл шығарады деген үміттеміз. Өзім барып көріп келген, жұмыс жасау процестерін көріп. Қашан іске қосылады бұл вагондар, жаңа сіз айтып отқан жаңа вагондар, және қай бағытта? Бұл бағыттар нақты пока әзірге белгісіз. Соңғы сауал қысқа нұсқа, әйелдер вагондар қанша қазір әйелдерге арналған, қалай жұмыс істеп жатыр? Әйелдер вагон өздеріңіз білесіздер, біз өткен жылы, яғни күзгі бір минут қалды, күзгі маусымда біз пилот режимде қосқан болатынбыз. Осы Алматы Маңғыстау, Алматы Өскемен бағытындағы 77-78, 351-352 пойыз. Көбейе ма басқа бағыттарда? Одан кейін біз көбейткенбіз осы мысалы қысқы маусымда. Алайда ол вагондардың қазір бізде кішкене осы жазғы маусымда уақытша қысқарттық. Яғни тек қазіргі таңда 77-78 Алматы Маңғыстау мен Алматы Өскемен бағытындағы пойыздарда әйелдер вагондары бар. Ал қалған вагондар жаңағы бағаны қысқарғанымызды, ол күзгі маусымда қайта қалпына келеді деген. Қайта қалпына келеді, иә, әйелдер вагондары қайтадан көбеюі мүмкін басқа бағыттарда. Сол бұрынғы біз өзіміз осы қысқы маусымда өзіміз қолға алған пойыздарда әйелдер вагондары қайтадан қалпына келеді. Жақсы, көп рахмет Серік аға, және Мәди, өзіңізге алғыс айтқым келеді бүгін жақсы ақпар бергеніңіз үшін. Бұдан да жақсырақ талқылайтын, кеңірек талқылайтын сұрақтар бар. Алдағы уақытта өзіңізбен кездесеміз деп ойлаймыз. Бізге берілген уақыт тамам. Эфир тізгіні жаңалықтарда. Дмитрий.